Патша Алланың жердегі көлеңкесі емес, қызмет ететін ауыспалы менеджер ғана. Сөзіміз дәлелді болу үшін сөз басын Мұхаммед саллаллаху алейхи уассаламның кімде-кім патшаға қасқая тұрып шындықты жүзіне айтса, сол адам ақыреттің күнінде Алланың назарында болады деген хадисінен бастайын. Тіпті пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам бір хадисінде сұлтан, патша, ол Алла Тағаланың жер бетіндегі көлеңкесі. Фәмән әкрамаху әкрамаллах, вәмән әханаху әханахуллах. Ал енді кім Алла Тағаланың жер бетіндегі көлеңкесін қадірлеп, қастірлеп, итағат етіп, бойсынса, итағат етсе, бойсынса, Алла Тағала ол құлын әлбетте құрметтейді. Ал енді керісінше, оны қорласа, оны балағаттаса, лағынеттесе, Алла Тағала сол құлын лағынеттейді дейді. Имам Табаринде риуаят етілген хадисте пайғамбар алейхиссалам былай деп айтқан дейді. Муаз бин Жабал деген сахаба. Атия күллі амир. Расул айтты, әрбір сіздерге басшылыққа сайленген адамдарға атия бұйрықпен айтты. Бойынсыныңыздар деп пайғамбар алейхиссалам бұл бұйрығы. Бойынсын, бітті. Ол қай жақтан келді, оның несіне қарамаңдар. Сендерге басшы болып біреу тағайындалып келді ма орталарына, сіздерге уәжіп болды, міндет болды деді Расул алейхиссалам. Оған не істеңіздер? Бойынсыңдар деді. Басшы саған ұнамауы да мүмкін, кейбір мінез құлықтар ұнамауы мүмкін. Ол ұнамау саған шариғат тұрғысында ол басшыға бойсынбауға себеп бола бермейді. Пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи хадис шәріпінде келтіреді, әлбетте басшы болу, Алланың алдында адалдық сақтай білу екінің бірінің қолынан келе бермейді. Кей адамдар әлбетте қателіктер жіберіп жатады, кей адамдар мүмкін көпе көрнеу қиянат жасап жатады. Басшылар әділ бола бермеуі де мүмкін. Бірақ бұл да басшыға бойсынбауға негізгі себеп бола алмайды. Дұға қылып жатыр. Біреулер айтады, біздер дейді, патшаға қарсы шығуымыз керек, үйтуіміз керек, бүйтуіміз керек деп. Жоқ, олай емес. Егер де пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның патшаға бағыну жайлы хадистерін қарайтын болсаңыз, 100-ден көп хадистерін табасыз. Патша әділ, біздің елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев секілді әділ патшалар емес, ақыларын жейтін, ақыларын бермейтін патшалар болса да, оларға бағынуға бұйырған. Да что ты, черт побери, такое несешь? Сказочный долбоеб. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Нахмадуху ва нусалли аля расулихил карим. Құрметті бауырлар, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Шариғатымызда ең үлкен тыйым салған мәселе ол әрбір шариғаттың хөкімін талдап амал жасау, немесе өзіңнің қалауына қолдану, немесе өзіңнің билігіңе қолдану, өзіңнің орныңа, мансабыңа қолдану үлкен күнәлардың бірі болып есептеледі. Себебі Алла субхану ва тағала бұл амалды яһудилердің, еврейлердің амалы деп санайды. Туъминуна би баъдил китаб ва такфуруна би баъд. Яһудилер Аллах тағаланың хөкімі бұйрығы түскенде олар Алланың хөкімін, Алланың бұйрықтарын талдап алатын болды дейді. Өзіне, нәпсіне ұнайтындарын талдап, иман келтіріп, егер ол қиын болатын болса нәпсіне, амал жасау мүмкін болмайтын болса, заманға сай, мекенге сай болмайтын болса, не істейтін болды? Оларға иман келтірмейтін болды, оны жоққа шығаратын болды. Сол себептен де қандай муфти болсын, қандай ғұлама болсын, қандай ғалым болсын, қандай ұстаз болсын, қандай жаңағы бас муфти, қандай өкіл имам болсын, ешқайсына рұқсат емес Аллах тағаланың хөкімін, Алланың бұйрығын, Алланың шариғатын талдап амал жасауына, яғни өзінің қалауына алдына салып, соның өз қалауына, өз мәнсабына қолдану. Қазір Аллах тағала бізге қандай мүмкіншілік беріп отыр, Аллах тағала қандай нығметтерді беріп жатыр. Біз барлығын Алланың хөкімін бірдей амал жасауымыз керек. Қазіргі таңда ең алдыға салатын мәселелердің бірі ол басшыға бағыну мәселе. Әлбетте басшыға бағыну деген хөкім шариғатымызда бар негіз, бірақ басшыға бағынатын хөкім шариғатта қалай түсті? Дәл сондай хөкім бізде хижаб мәселесі де бар, бізде орамал мәселесі де бар мектептерде, бізде жаңағы құмар мәселесі, харам екен, зина мәселесі, арақ ішу мәселесі, жаңа намаз оқу мәселесі, дінді берік болу мәселесі, еврейлерге, христиандарға ермеу мәселесі, олардың жаңа жылын тойламау мәселесі, олардың мәжусилердің отқа табынатынның наурузларын тойламау мәселесі, барлығы шариғатымызда бір хөкім емес пе? Не себептен біз біреуін талдап басшыға бағынуды ең жоғарыға қоюымыз керек, басқа Алланың хөкімдарын ысып тастауымыз керек? Қай жерде Алла тағаланың қай бұйрығында бұл амалды бізге рұқсат береді?
Енді басшыға бағыну деген мәселе ол мал болу деген мәселе емес. Басшы не істесе, қандай дініңді бұрмаласа, жоққа шығарса, жеріңді, дініңді, еліңді басқаны сатса, сен үндемей қал деген сөз емес басшыға бағыну. Басшыға бағыну басшының тағына қауіп төндірмей, оның тағына жаңағы ешқандай теріс көз қарамай, оның шариғатқа, Алланың хөкімін жүргізуге көмекші болу деген мақсат басшыға бағыну. Қараңыз, яғни қару алып басшыға қарсы шықпау шариғатымызда қарастырылған. Бірақ басшының кез келген былығын қолдап, оны жаңағы растау ол шариғатымызда жоқ мәселе. Сондықтан бауырлар, басшыға бағыну, яғни басшыға қару алып шықпай, басшының кез келген амалдарын қараңыз. Біз шариғатымызда жаңағы мал болуға бізді шариғатымыз шақырмайды. Басшы қандай амалға істесе, мал бол, қой бол, надан бол, көзіңді жұм, құлағыңды жұм, ешқандай құқың жоқ бұл дүниеде. Сен ешқандай ақың жоқ. Басшы не істесе сол ақысы бар. Жерді сатама, елді сатама, дінді сатама, тілді сатама, байлықты сатама, сен ешқандай құқың жоқ деген сөз емес мына жерде. Мына жерде, яғни егер әркім басшыға тікелей қарумен қарсы шығатын болса, ол мемлекеттің тыныштығы кетеді деген сөзді. Бірақ басшыға жаңағы амалда қарсы шық, немесе оның сөзін жаңағы әрбір сөзін Алладан түскен хөкім деп қабылда деген сөз емес. Қашан Алланың хөкімі де Алланың бұйрығын жүргізетін болса, біз оны қолдаймыз. Неше есе жанымыз бен малымыз оны қолдаймыз. Бірақ қашан жаңағы Алланың хөкімін жүргізбейтін болса, еліне, жеріне, халқына, дініне қиянат жасайтын болса, біз ешқашан оған бағынбаймыз. Қараңыз, бірақ қару алып қарсы шығу бөлек мәселе да, бағыну бір мәселе. Біз Аллаға бағынамыз, Алланың хөкіміне, шариғатымыз, жанымыз, малымыз, уақытымыз кетсе де, біз Аллаға бағынамыз деп, соны түсінуіміз керек та. Канал Аль-И'тисам представляет. Альхамдулиллахи Раббил Аламин. Ва саллаллаху аля набийихил карим. Ва аля алихи ва сахбихи аджмаин. Амма ба'д. Дорогие мусульмане, получали очень много вопросов по поводу митинга. Дозволено ли шариате делать митинги для разных целей, например, несправедливо заключенной в тюрьме, или же убрать нынешнего тагута, залима, чтобы заменить его шариатским человеком, который будет шариатом судить, или даже наоборот, убрать этого тирана, и будет, даже если придет тиран, но хоть был менее, который вредит для ислама. Вот даже справедливо, если даже не будет, но он будет мало вредит. Для такого замена можно ли делать митинги, или же протесты, дозволено шариат или нет. Очень много фатав распространились, те, которые ученые разрешают, и многие, которые не разрешают. Из них большинство являются те ученые, которые относятся к школе салафизма, Ибн Баз, Усаймин, которые запрещают. Но остальные после него, которые пришли, тем более русскоязычные, которые дават делают, призывают, большинство, которые говорят, митинги запрещено, это не метод нашего салафа. Это те ученые, которые считают саудийские государства исламским государством, и саудийских правителей считают исламскими правителями, и после этого они дают те же фатва, что запрещено выходить против правителя, так как он является мусульманином, и еще добавок к этому правители мусульманские должны ему насиха делать скрытно, не так открыто явно. Много разными причинами, но многие стараются, дают такие фатва, делая таклид, следование слепо за каким-то ученым. Как сказал Ибн Кайим, рахмахуллах, заблуждения нашего уммата появляются, когда люди, например, свои фатвы приписывают на каких-то ученых, привязывают. Например, говорят,
Ибн Бас сказал, или Усаймин сказал, или Албани сказал, и несмотря, правильно ли они сказали или неправильно, не проверяя их далилы, следуя за такими знатными людьми, получается заблуждение нашего уммата, как сказал Ибн Каим рахимахуллах. Многие шуюхи, нынешние, которые живы есть, ругают тех людей, которые делают митинги, называя их ихвановским методом, называя это заблуждением, называя это не метода салаф салих. Это шуюхи, которые нынешние, которые запрещают митинги, этим они не остановились. Наоборот, хвалят этих правителей. Чрезмерствуют похвалам этих правителей и закрывают глаза за их преступления. Преступлений очень много этих правителей. Других-то не будем говорить, например, даже саудовские правители. Аль-Валя валь-Бара делают дружеские отношения с кафиром. Вместе с кафирами воюют против мусульман. Продают, отдают, не скажем даже продают, отдают мусульманские имущества кафирам, чтобы свой трон сохранить, как это делал нынешний правитель Саудии, когда приехал к ним Трамп. Больше 400 миллиардов долларов заключил договор с ними. И также весь имущество мусульман через этих тиранов, через этих, как скажем, разбойников уходит мусульманское имущество кафирам, а мусульманский народ, который живет под этими тиранами, голодают. На это, несмотря, хвалят этих тагутов, эти шуюхи, и запрещают против них выходить, не только даже мечом, даже словами против них что-то сказать. Говорят, запрещено, харам, и ссылаются на, до этого были, которые ученых. А наши предки, если мы говорим салафу салих, вообще не хвалили таких тиранов, наоборот. Перед ним даже если правитель, несправедливого правителя, если кто-то хвалит или даже называет его амиром му'минином, его наказывали. Науфаль ибн Аби Акраб говорит, я, говорит, сидел у Умара ибн Абдул-Азиз, рахимахуллах. У него я сидел, пришел один мужчина и сказал, Язид ибн Муави амир аль-му'минин. Умар сказал, говоришь амир аль-му'минин Язиду? Позвал его, ему по спине 20 палок ударили по спине этого человека за то, что похвалил перед Умаром ибн Абдул-Азизом Язид ибн Муавия, тот несправедливый правитель. Он был мусульманином, он был сын сподвижника пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Хотя таки он был, но за то, что он был несправедливым, Умар ибн Абдул-Азиз наказал того человека, который называл Язида амир аль-му'минин. Вы сейчас смотрите, братья мусульмане, если Язида, который называет праведным правителем, амиром му'минином, Умар ибн Абдул-Азиз наказывал, что будет нынешних тагутов, тиранов, которые продали мусульманские земли, мусульманские имущества кафирам, если их будут назвать нашими амирами, нашими правителями. Что бы с ним сделал Умар ибн Абдул-Азиз, рахимахуллах? Это рассказ про Умар ибн Абдул-Азиз передал Ибн Хаджар в своей книге «Тахзиб ут-Тахзиб», 11 том, 317 странице. Общие фатавы этих ученых, которые выходят, они говорят, в исламе запрещено харам делать митинги. И приводит фатава нынешних ученых. Братья, кто бы ни сказал слово харам или халал, для этого должно быть доказательство. Из Корана, из сунны пророка, саллаллаху алейхи вассалям, много хадисов, аяты есть, которые запрещают нам говорить, это харам или халал без доказательства. Из этого имам Мухаммад амин Шинкити говорит, после этого хадиса, здесь говорит, открытый запрет от пророка, саллаллаху алейхи вассалям, какой-то хукм
наговаривает на Аллаха Субхану Тааля, пока ты не узнаешь, действительно Аллах это дозволил или запретил. На языке пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Дальше он говорит, из этого сподвижники никогда не говорили это хукм Аллаха, этот закон Аллаха, и этот закон нашего пророка не говорили, пока у них не было доказательства. То, что они не знали на этот хадис или аят, свой иштихад делали, старались и говорили, это мое мнение. Если это совпадает с Кораном и Сунной, это хорошее мнение, если нет, и от меня, от шайтана. Так должны мы подходить к каждому деянию. Не надо наговаривать на Аллаха Субхану Ва Тааля и на пророка, саллаллаху алейхи вассалям, и говорить, это дозволено, это запрещено, без доказательств. Раби' ибн Хайtham, он говорит, будьте осторожны. Говорит, в судный день Аллах вам скажет, когда вы сказали, это халал, этот харам, Аллах вам скажет, лжешь ты на Аллаха Субхану Ва Тааля, наговариваешь ты на Аллаха Субхану Ва Тааля, я это не запретил или это не дозволил тебе. Аллах когда скажет, чтобы Аллах тебе так не сказал, будьте осторожны. Говорит халал или харам без доказательств. Это и таких сотни аятов, хадисов можем мы привести из слова ученых, которые запрещают нам наговаривать на Аллаха Субхану Ва Тааля без доказательств. Почему это столько далилов привели? Потому что очень многие есть из нас, когда какой-то ученый, тем более нынешние ученые, которые живут в нынешних государствах, какой-то хукм, когда издают, смотрит на человека. Не смотрит на что он сказал. Смотрит на человека. Если сказал, например, какой-то ученый из какого-то государства, это дозволено. Если те же сами другого ученый сказал бы, без этого, это может быть даже недозволенными. Они смотрят на людей, на человека, что он сказал, кто это сказал. Не смотрят, откуда он сказал, какие у него доказательства. Так не должно быть. Правильные слова, какой бы ученый ни сказал, являются правильными, если у него есть доказательства в Коране и Сунна, и Кияс, и Иджма, которые считаются доказательством. После всех этих мы говорим, нет ни один хадис, ни один аят, и нету ни один слово из подвижников, которые пророка, саллаллаху алейхи вассалям, которые запрещают митинги или же протесты. Нету такого. Харам говорит, доказательства нету. Значит, что? Значит, основа каждых деяний является дозволенным, пока мы не найдем для этого доказательства, что это запрещено в исламе. Основа что? Дозволено. Очень хорошее правило в исламе. Аль-аслу фил ашья аль-ибаха. Основа во всех вещах является дозволенность. Также основа фил ибадат, поклонение, намазы, является что? Ат-тахрим, харам, запретное, запрещено. И также основа, все средства джихада, средства амру биль ма'руф ва нахи аль мункар, призываем хорошее и запрещаем от плохого, эти все средства тоже являются дозволенным. Основа, митинг дозволено. Потом, после этого мы смотрим, если от этого есть польза для мусульман, его можно делать, нужно делать, может быть даже обязательно делать иногда. Что там является запретным? Митинг что означает? Требуем убрать притеснение. Например, хоть один человек это скажет, или же общее количество людей скажет, какая разница? Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, «Афдалуль джихад калимату хаккан инда султан джайр». Самый лучший джихад что? Истинные слова говорит перед правителем тирана, является самый лучший джихад. В другом хадисе говорит, «Сайиду шухада», господин шахидов. Хамза ибн Абдул Мутталиб и тот человек, который сказал истинные слова в лицо тирана, из-за этого его убили. Какая разница это слова? Один человек скажет или вместе много людей скажут. Это первая у нас основа. И далил на это основа, что
является дозволенным, основа в вещах является дозволенным, очень много далилов из Корана. Один из далилов: «Вакад фассаля лакум ма харрама алейкум». Аллах разъяснил вам в Коране то, что вам запрещено. Значит, остальное все является дозволенным. Если у нас нет доказательства, что запрещено, значит, она остается дозволенным. И потом привел аят Ибн Аббас: «Куль ла аджиду фима ухия илейя мухаррама». То, что мне было неспослано в Коране, не нахожу я, что это запрещено. То, что мы в Коране или хадисе не находим запретное, значит, это дозволено остается. И в завершение хочу делать насиха братьям. Не наговаривайте на Аллаха Субхану ва Тааля, не говорите это халал или харам, не зная, не ссылаясь ни на Коран, ни на сунна и на праведных наших салафов. И те люди, которые спорят, что этот митинг дозволен или нет, у них не спор, что это митинг именно за митинг. Нет, у них спор, вот это правители, чтобы их сохранить, разные лазейки находят, чтобы против них люди не выходили. Чтобы против этих тиранов люди не выходили. За это, братья, изучайте свою религию. Читайте историю ислама. Не будьте слепо следующими людьми. Мы порицаем других, что они слепо следуют за кого-то шейха, за кого-то ученого. И сами не только слепо следуем, закрываем глаза, даже не открываем, и уши закрываем, не хотим услышать истину, просто ссылаясь на каких-то так называемых ученых, запрещаем дозволенные и дозволяем запрещенные. Это может быть даже нас привести к куфру. Аллаху а'лям. За этого да сохранит вас Аллах Субхану ва Тааля от заблуждения и нас, и всех мусульман. Амин, амин, амин. Джазакум Аллаху хайран. Вальхамду лиллахи Раббил аламин.